Мысық айға чекенде қыздың қолында гүл түсіп қалады. Неге түсіп қалады десең, сөйтсе жігіт гүл сыйлаған екен бір күн бұрын. Сөйтіп мысық та оған гүл сыйлағысы келген, оның гүлін менсінбей басып кеткен. Сол кезде мысық мен саған көрсетемін деген екен. Сөйтіп тұрғанда үйге бір жігіт келеді де қызға гүл сыйлағысы келеді. Сөйтіп қыз ойланып тұрып, мына жігіттің жасаған жамандықтары есіне түсіп, біртүрлі болып қалады да, жоқ, сенің гүлің маған керек емес, шығып үйден дейді. Сөйтіп ол мысығымен мысығының гүлін алып